Бірінші шілдеден бастап орманшылардың айлығы өсет, ал материалдық-техникалық базасы 2027 жылға қарай 100%-ке жаңарту жоспарланған. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі айтты. Зүлфия Сүлейменованың сөзінше елімізде орман шаруашылығына 8,1 миллиард теңге бөлінген, ал өртті ертең анықтау жүйесіне 4,1 миллиард теңге қарастырылған. Ал Семей орманына қаншалықты залал келді. Мұны өрт толық өшірілгеннен кейін арнайы комиссия есептейтін болады. Былтырғы жылы болған өртте, биылғы жылы болған өртте жалпы орман шаруашылығы саласында қалыптасқан жағдайды әлбетте көрсетеді. Осы мәселені мемлекет басшысы да айтып өтті. Әрине, осыған байланысты жалпы орман шаруашылығында болып жатқан жағдай, өртті болдырмау, алдын алу, сонымен қатар материалдық техникалы қамсыздандыру, орманшылардың жалақы мәселелерін енді осының барлығы да қосымша пысықталады.